Глава 12. Эрбля Каттан. Муж и жена. Параграф 1. Жашкелин. Молодая невестка. Жашкелинчик кысхаяк. У молодой невестки ноги короткие. Сидит дома. Жаңы келин келген үйінде тілсіз. Молодая невестка в доме мужа немая. Жаңы келин сауға көрмей тіл açмас. Молодая невестка без подарка уст не раскроет. Жаш келинні аш нөгері эри. Сотрапезник молодой невестки муж. Иги келин эріні атын айтмас. Хорошая сноха имени мужа не произносит. Келин келсе қайыллаға ат атар. Когда в дом приходит невестка, она дает деверьям новые имена. Келин қайын атасына была анасына эри айтқан атланы айтады. Невестка называет свекра и свекровь теми же именами, что и ее муж. В первый месяц молодая невестка ни с кем из домочадцев, кроме мужа, не разговаривает. Чтобы она прервала молчание, родители и родичи ее мужа делают ей подарки через месяц после свадьбы. Дольше тянуть нельзя, их посчитают жадными. До того, как подрастут дети, она ела только вместе с мужем, потом с детьми, а муж, как глава семьи, ел отдельно. Невестка не имела права произносить вслух имена родителей мужа, называя их отцом и матерью, и имена его родственников, заменяя их прозвищами или вовсе обходясь без них. Не произносила она и имени мужа, вместо него он наш мужчина. К нему же обращалась, именуя Алан, мужчина, или каким-либо шуточным именем. Глава 2. Келин. Сноха. Сүрүүчүнү таяғынан, келинни аяғынан. Пастуха видно по посоху, сноху по походке, должна быть легкой. Үйде жұмыштың маса терслик келинде болыр. Если в доме не переводится работа, виновата сноха. Жаңы элек чүйде, жаңы келин үйде. Новое сито на гвозде, новая сноха все время дома. Иги келин сору бетер, аман келин уру бетер. Хорошая сноха делает, спросив, плохая без спросу. Келінлені ақшысы кирсіз біля тілсіз, лучшая из снох, чистоплотная и немая. Ақшы келін жүті көзлі, аман келін жүті сөзлі. У хорошей снохи острые глаза, у плохой колкая речь. Келген келін айлы болсын, ашы суы майлы болсын. Пусть сноха будет на сносях, пусть ее снедь будет вкусной. Келіні ай озғынчы мақтама, келінні жыл озғынчы мақтама. Не хвали ступу, пока не пройдет месяц, не хвали сноху, пока не пройдет год. Глава 3. Айла келин. Тяжелая. Чомарттан келин чомарт. Сноха щедрее щедрого, дарит ребенка. Айлы қатын қарттан сыйлы. Беременная женщина святее старца. Айлыны иңгірде кесі жаңғыс қоймайдыла. Беременную по вечерам одну не оставляют. Қайын ана эслі болса, айлы келин қайғы сөзде көрінмес. Если свекровь умна,
Ее тяжелая сноха на похоронах не появится. Айлы қатын от этмес, ханы тырман эшетмес. Беременная женщина печь не растопит, грубостей и попреков не услышит. Айлыны ашы желек. Пища беременной — костный мозг. Эмен қаңғадан эшик, нарад қаңғадан бешик. Из дубовой доски делай дверь, из сосновой — колыбель. Глава 4. Жаш киев, молодой зять. Киевн жері эшик арты. Место зятя у дверей в доме тестя. Қайын ата-анасына жаңы киев қатыны айтқан атларын айтады. Молодой зять называет тестя и тещу теми же именами, что и жена. Қайын келсе киев шапа, киев барса кессе шапа қайылларында. Когда приходит Шурин, обслуживает зять. Он пойдет к Шурину, обслуживает он же. Қайыллары келселе киев эшик жанын саклар. Когда приезжают родичи жены, молодой зять стоит у дверей. Бичесіні атын эре унутур. Биздеги ол, үйдеги алан не да чамат айтады. Имя жены забывает муж, называет ее наша, она, домашняя или каким-либо шуточным именем. К ней самой обращается Алан, жена или шуточным именем. Үйге тыш адам келсе, қатынын эслемес. Когда в доме посторонний, муж жену не замечает. Қатын алған ата-анасыны қатында үйдегісін сағынмайды. Молодой муж при своих родителях о жене не упоминает. Глава 5. Киев. Зять. Иги киев қайыллаға намыс етерден қалмас. Хороший зять родичам жены оказывать уважение не перестанет. Билемеген билеу түйіл, ішленмеген киев түйіл. Ни вострящий камень, ни брусок, ни отесанный парень, ни зять. Жаш киевге сөз жетмес, қар киев түрден кетмес. Молодому зятю слова не дают, старый зять с почетного места не сходит. Ахшы киев болушур, аман киев урушур. Хороший зять поможет, плохой побронит. Ахшы киев сүйдірір, аман киев күйдірір. Добрый зять внушит к себе любовь, плохой зять причинит горе. Ахшы киев кесін құлыңча жүрітір, аман киев кесін улыңча жүрітір. Хороший зять ведет себя, словно он твой слуга, плохой зять, словно он твой сын. Күл төбе болмас, киев улан болмас. Зала холмом не станет, зять родным сыном не станет. Глава 6. Қайын ата-ана, родители жены, мужа. Тудуңы туғаллай үйрет, келініңе келгеллей үйрет. Воспитывай внука с рождения, невестку с момента ее прихода. Қызым саңа айтама, келінім сен ешт. Дочка, тебе говорю, невестка, ты услышь. Келінін сыйламаған қайынана кесі да сыйланмас. Свекровь, не уважающая сноху, уважаемой не будет. Келінін қинаған жашын ашар, киеуін қинаған қызын ашар. Кто изводит сноху, досаждает сыну. Кто изводит зятя, досаждает дочери.
Кайынана тырманчы болса, келіні хилачы болыр. Если свекровь ворчливая, сноха будет хитрой. Киімні кигінші көр, келінні келгінші көр. Осмотри одежду до того, как ее надеть, посмотри на невестку до ее привода. Келінің біле күрешме, кайынанаңа эришме. Со снохой не бронись, свекрови не перечь. Глава 7. Кайылла. Родственники жены и мужа. Кайын кайынламаса, келин келинлемес. Если деверь не ведет себя как деверь, то и сноха не поведет себя как сноха. Киеун сыйламаган эгечин да сан этмес. Кто не уважает зятя, не думает и о своей сестре. Карындашың жоқ есе кайылларың болсылла. Если у тебя нет брата, пусть будут братья жены, мужа. Кайын урушхан да этер, болушхан да этер. Шурин и побронит, и поможет. Аман кайын таш кибик, иги кайын карнаш кибик. Плохой Шурин словно камень, хороший словно брат. Келин этер деп саклама, киев этер деп жуклама. Не жди, надеясь, что сделает сноха, не спи, надеясь, что сделает зять. Киев чал болса да киевді, келин карт болса да келінді. Зять, даже посидевший, зять. Сноха, даже постарев, сноха. Глава 8. Эрь, муж. Қатыны иге қартаймас, эри иге эльгенмес. У кого хорошая жена не старится, у кого хороший муж не боится невзгод. Кесі үйінде құл да бикебек, в своем доме и холоп, как князь. Қатының была она улашма, она улашсаң да улашма. С женой совета не держи, а если держишь, не припирайся. Қатынына қол көтірген қатыннан башқа түйілді. Поднявший руку на жену ничем не отличается от бабы. Қатынны қарынын тылы эт, үсін башын жылы эт. Желудок жены наполни тестом, ее саму оберни в теплую одежду. Көз байланмай қатынны қатына барма. Пока не стемнело, к жене не подходи. Ақылсыз атын мақтар, телі қатынын мақтар. Неумный хвалит своего коня, глупый свою жену. Эр кеші телі болса, гумуға қарай башляр. Когда мужчина глупеет, он начинает заглядывать в кладовую. Кешелігі болмаған тышыруға қол көтірір. Инекні өгіз ұрыр, байталны алаша табаллар. В ком нет мужества, тот на женщину руку поднимает. Говорят, корову бодает вол, кобылу лягает мерин. Уж хуырға аш суға қатышсаң, атың амаңа шығар. Алла ер кішіге гыржыну научу дейділі. Будешь указывать, как готовить еду, уронишь свое имя. Такого мужчину называют правителем каравая. Атыңа бла қатыныңа сақ бол. Береги коня и жену пуще всего. Глава 9. Тышыруну борчу. Обязанности женщины. Үйде тышыру бар есе, эр кіші аш су етмейді, үй түп арбас сыйпамайды, үйге тытыр топырақ сүртмейді, инек саумайды, аш суны кесі алып ашамайды, киімін кесі жамамайды, от етмейді, күл төкмейді,
су келтірмейді, сауыт чайқамайды, быстыр жуымайды, ийту ұрмайды, жатар жер етмейді, сабиге қартқа қарамайды, сақалбаш жүрейді. Қошта әр кеші барында кесі етеді. Когда в доме есть женщины, мужчина не готовит еду, не подметает полы и двор, не обмазывает дом глиной и не белит его, не доит коров, не берет еду сам, должны подать, не чинит одежду, не разводит огонь и не выносит золу, не носит воду, не моет посуду, не стирает и не гладит одежду, не стелит постель, не присматривает за стариками и детьми, только бреет им головы. Все это в кошарах мужчины делают сами. Глава 10. Игикатан. Хорошая жена. Ақшы қатын еріне жуап етмес, не кеттің деп сүйелмес. Хорошая жена мужу не перечит, отчета от него не требует. Ақшы қатын еріне уақ түйек сормас. Хорошая жена по пустякам мужа не беспокоит. Иги қатыны болған киши жолға азықсыз чықмас. У кого жена хорошая, тот без снеди в путь не отправится. Ері келіп жатқанша, иги қатын төшек етіп тыншаймас. Пока муж не вернется и не ляжет спать, хорошая жена в застеленной постели не отдыхает. Бере алған ішлеге, иги қатын қатышмайды. Хорошая жена не решает, что взять и что отдать. Иги қатын мүлкі дер, аман қатын мүлкім дер. Хорошая жена говорит его имущество, плохая говорит мое имущество. Иги қатын эрин тізгілі етер, аман қатын эрин изгілтін етер. Хорошая жена мужа собранным сделает, плохая жена мужа от дома отвадит. Глава 11. Эркишіне борчо. Обязанности мужчины. Үйде эркиші бар есе тышыру, ауыр көтірмейді, отын етмейді, жармайды, чалғы чалмайды, бичен ташымайды, керек болса дырыңа барады. Хуна қаламайды, чалман ешмейді, мал соймайды, малға қарамайды, мешхут ташымайды, атқа жер салмайды, атын өгізін арбаға жекмейді, сауыт сабаға тимейді, мал күтмейді, су суғармайды. Когда в доме есть мужчины, женщина не поднимает ничего тяжелого, не заготавливает дрова и не рубит их, не косит сено и не возит его, если нужно, ходит на уборку, не делает каменную кладку или плетни, не режет и не разделывает скот, не смотрит за скотом, не таскает навоз на поля, не седлает коня, не запрягает волов или лошадей, не притрагивается к оружию, не пасет скот, не орошает поля. Глава 12. Аман қатын. Плохая жена. Ақшы қатын аман эрин еретер, аман қатын иги эрин серетер. Добрая жена плохого мужа сделает героем, плохая жена хорошего мужа сделает придурком. Ақшы қатын эрине сорор, аман қатын элине сорор. Добрая жена спрашивает у мужа, плохая жена у всего села. Аман қатын жилямуғу бұла қорқытыр. Плохая жена мужа слезой пугает. Эрине қарғыш еткен эринен қабар. Проклинающая мужа раскается, ибо ее проклятие настигнут его, он сыграет в ящик, а она останется вдовой.
Ақшы қатын тобукларын жайып олтырмас. Хорошая жена, расставив ноги, не садится. Қатының оғырсыз болса, арбазыңа ит та кірмес. Если у тебя злая жена, в твой двор не забежит и собака. Аман қатынны білген ашы не как болыр, не құймақ болыр. Что умеет готовить плохая жена, или мамалыга, или яичница. Глава 13. Иги киши, хороший муж. Башын тута білмеген қатынын хайран етер. Неспособный обеспечить семью, жену до истерики доведет жену до отчаяния. Гелеу көрсең, жер сорма, келбет көрсең, сорма. Увидев типчак, не спрашивай, какова почва. Увидев цветущую женщину, не спрашивай, каков ее муж. Қатынны сыйы эрине көре. Честь жены зависит от ее мужа. Қатын деген бойын, деген баш. Жена шея, муж голова. Аман эшек хуна ояр, осал киши қатын қояр. Плохой осел заборы валит, плохой мужчина жон бросает. Кир қашық была ашама, кірлі қатын была жашама. Не ешь грязной ложкой, не живи с женой неряхой. Кишіге беголлы эки бедиш, қатынын қойса была, қатыны айып етсе. Для мужчины два великих позора – бросить жену или когда его стыдит жена. Ашаған ашыңы төкме, қойған қатыныңы сөкме. Не изрыгай съеденную пищу, не порочь женщину, с которой развелся. Глава 14. Коншу, сосед. Ақшы коншың бар есе, ортаға чалман салма. Если сосед хороший, на меже плетень не ставь. Көзіңе қара есе, коншыңы қотыр етіне сүйек бер. Если она смотрит тебе в глаза, брось шелудивой собаке соседа кость. Конуштан алға коншу сайла. Прежде пристанища выбери соседа. Коншыңы танымай үй салып күрешме. Не строй дом, не зная, кто сосед. Коншың аман болса да, коншу беттен кефин сор. Пусть сосед и плох, но как сосед справляйся о его самочувствии. Аман жуықтан иги коншу ақшы. Добрый сосед лучше плохого родича. Глава 15. Үй, дом. Эрне арю опурак етер, үйні арю топурак етер. Мужчину красивым делает наряд, дом — глина. Турган үйің онаулу болсын, турган жерің қойулу болсын. Пусть твой дом будет в узорах, в коврах, а его расположение в ложбине. Жарлыны үйін киіз жасар, дом бедняка красен войлоком. Үйге керек тыпыр, аннан сора тытар. Дому нужен очаг, а потом известь. Үйлі болған күйлі болыр, эринчекні үйі гуму. Имеющий дом имеет и уважение. Дом лодыря чулан, нет порядка. Қарай кетсең, түй болыр, қалай кетсең, үй болыр. Будешь возделывать, будет проса. Будешь возводить, будет дом. Мені үйімде мен еркін, сен үйіңде сен еркін. В моем доме волен я, в твоем доме ты. Глава 16. Арбаз. Двор. Бревну арю арбазына кірсең, арбазыңа ескер.
Входя в чужой опрятный двор, вспомни о своем. Ақшы қатын аяқ жолын кір тұтмас. У хорошей жены нужник грязным не бывает. Таулыны арбазында үч ағачы бір ташы. Бықы была соғын таш, илкич узон шинтик. Во дворе горца 3 дерева, 1 камень, столб для разделки туш, коновязь, скамья и камень для заклания животных. Мекамың тақыр болса, көлің да тақыр болыр. Если подворье будет тесным, будет стеснена и душа. Келінің жашлы болсын, арбазың ташлы болсын. Пусть твоя сноха будет много сыновней, а двор мощенным, чистым.